Саламатсыңдар ма, балалар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы номер 12-ші практикалық жұмыс сапалық және сандық есептер шығару. Оқу мақсаттары: есептер шығаруда Архимед заңын қолдану. Ал сабағымыздың мақсаты осы Архимед күшінің формуласын қорытып шығару, есеп шығаруда қолдана білуді үйрену, есептеуге қажетті формуланы анықтау және формуладан белгісіз шаманы анықтай алу. Балалар, сабақты бастамасы бұрын үй тапсырмасын еске түсірейік, ой қозғау әдісі арқылы. Сендерге бірнеше сұрақ беремін, сол сұрақтардың жауабын WhatsApp желісі арқылы кері байланыс жасайсыңдар. Бірінші сұрақ: Архимед күшінің формуласы. Екінші сұрақ: неге өзен суына қарағанда теңіз суында жүзген жеңілірек? Үшінші сұрақ: маған тіреу нүктесін көрсетсеңіз болғаны, мен жерді көтеріп беремін деген сөзімен тарихта қалған ғалым. Төртінші сұрақ: ит суға батып бара жатқан адамды оңай тартады, бірақ жағада оны орнынан қозғалта алмайды. Неге? Бесінші сұрақ: сүңгір үйрек суда жақсы сүңгиді, судың тарапына әсер ететін ығыстырушы күшті ол қалай азайтады? Балалар, осы сұрақтардың жауабын сендерден күтемін. Ал енді зертханалық жұмысымыз, практикалық жұмысымызды бастамас бұрын Архимед заңына байланысты мағлұматтарды еске түсіруді ұсынамын. Ол үшін сендерге мына видеоны ұсынамын, көріп тамашалаңдар. Су кубының салмағы m көбейтілген g-ге тең. Ол өз кезегінде ρ көбейтілген v көбейтілген g-ге тең болады. ρ судың тығыздығы және v кубтың көлемі. Куб бір орнында тұр. Бұл оған әсер ететін жоғары бағытталған күш пен оның салмағы бір-бірімен теңесіп тұрғанын көрсетеді. Бұл жоғары итеретін күш кері итеруші күш деп аталады. Сондықтан кері итеруші күш ρ көбейтілген v көбейтілген g-ге тең. Егер біз су кубын жіпке ілінген металдан жасалынған кубпен алмастырсақ, онда сол кубқа үш күш әсер етеді. Кубтың салмағы, жіптің керілу күші және кері итеруші күш. Кубты қоршап тұрған суға қатысты қарайтын болсақ, ештеңе өзгермеген секілді денеге әсер ететін кері теруші күш өзгерген жоқ. Ал темірден жасалған кубтың салмағы су кубынан ауыр болып келеді. Сондықтан егер кубты жіпке ілмесек, ол төмен қарай бір қалыпты қозғалар еді. Осылайша Архимед заңы сұйықтыққа батырылған кез келген денеге қатысты екенін көреміз. Ал жақсы балалар, онда дәптерлеріңді, практикалық дәптерлеріңді ашып, бүгінгі есепті бастайық. Бірінші берілетін тапсырма сендерге сапалық есептер. Оған қатысты мен үш сұрақ дайындадым. Осы үш сұрақтың жауабын бірге талдап көрейік. Бірінші сұрақ: неге өзен суына қарағанда теңіз суына жүзген жеңілірек? Қалай ойлайсыңдар? Я, балалар, жауаптарың дұрыс деп ойлаймын. Теңіз суы тұзды. Тұзы неғұрлым көп болған сайын тығыздырақ келеді. Ал Архимед күші бұндай суда көбірек болады екен. Екінші сұрақ: сүңгір үйрек су бетіне қамыстың сабағынан ұя жасайды. Ұя су бетінде жел қалай соқса, солай қарай жүзеді. Құстың ұясын су бетінде қандай күш ұстап тұрады? Ұяның пішіні мен көлемі туралы не айтуға болады? Я, балалар, жауаптарыңды өздерің салыстырарсыңдар, жауабын былай айтуға болады. Судың бетінде ұяға Архимед күші әсер етеді. Ұя пішіні ұяның салмағымен оған әсер ететін ығыстырушы күштен бірнеше есе аз болуы керек. Келесі сұрақ: арқанмен жүзгенде суда өзіңді жеңіл ұстайсың. Неге? Арқанмен, яғни арқанмен жүзгенде суда өзіңді жеңіл ұстайсың. Неге? Я, балалар, арқанмен жүзген жеңіл, өйткені арқаның көп бөлігі суға батады,
батады да, керейтерші күшті көбейтеді екен. Балалар осы есепте, сапалы есептерімізді дәптерлеріне жазып алыңдар. Келесі енді балалар сандық есептер шығарайық. Сандық есептер шығару үшін мен осы деңгейлік есептерді құрастырдым. А деңгейі, Б деңгейі және С деңгейінің есептері. Енді балалар өздерің білесіңдер, есеп шығару үшін біз физикада есептің шартын біз мұқият оқуымыз керек. Бір сөзден қате кетсек, немесе есептің шартын біз мұқият зер салып оқымасақ, бізде онда есептің жаңағы берілгені мүлдем басқаша құрылып, есептің жауабы мүлдем басқаша болып шығуы мүмкін. Сондықтан біз міндетті түрде есеп шығарған кезде бірінші есептің шартын жақсы оқи білуіміз керек, түсініп, екіншіден өлшемділіктерге біз назар аударуымыз керек. Сонда ғана біздің есебіміз дұрыс нәтижесін, жауабын береді деген ойдамыз. Енді А деңгейін тапсырмасын алайық. А деңгейін тапсырмасын өздеріңіз де белгілі. А деңгейін тапсырмасы шамалы жеңілдеу болады. Есеп. Судағы денеге 2500 милли-ньютон Архимед күші әсер етеді. Осы денені сынап, қандай күшпен кері итереді? Есептің мына шартына назар аударсақ, балалар, бұл жерде сынапқа батылған денеге қандай кері итеріш күш әсер етеді, біз соны анықтауымыз керек. Судағы денеге әсер еткен Архимед күшінің мәні беріліп тұр есептің шартында. Ал біз енді табуымыз керек, денені егер біз сынапқа батырған жағдайда, оған қандай кері итеріш күш әсер етеді. Енді есептің берілген жазамыз, біз енді бұл жерде судағы және сынаптағы деген сынаптағы кері итеріш күштерді анықтау керек болғандықтан, біз күштерді F1, F2 деп алайық. Есебіміз жаңағы оңай шығу үшін, тез жаңа жеңіл болу үшін. Біз судағы денеге әрекет еткен Архимед күшін F1 деп белгілеп алайық, яғни F1 тең 2500 милли-ньютон. Сонымен қатар біз бұл жерде судың тығыздығын және сынаптың тығыздығын жазуымыз керек. Оны біз арнайы кестеден, сұйықтардың тығыздықтарының кестесінен біз ол мәнді қарап жазып аламыз. Енді табу керек біздің сынаптағы кері итеріш күшті. Оны біз F2 деп аламыз жаңа айтқанымыздай. Керекті формула. Кері итеріш күштің өзінің негізгі формуласы бар. F тең ρ көбейтілген G көбейтілген V. Енді біз бұл жерде екі мәнді аламыз. F2, F1 деп екі рет жазып аламыз. Сосын есептің берілгеніне қарасақ, бізде көлем жоқ. Сондықтан да біз көлемді табуымыз керек. Осы Архимед күшінің осы формуласынан біз көлемді табатын болсақ, бізде формула тұр мына жерде. Көлем табатын болсақ, ол кезде бізде F1, яғни мынаға назар аударсақ, V тең F1 бөлінген ρg. ρg. Ал енді біз мына жазған бірінші формуламыз, F2-нің формуласына жаңа көлемнің мәніне қоятын болсақ, мәнді қоятын болсақ, бізде мынандай теңдік құралады. Бұл жерде енді біздің G-іміз қысқарып кетеді, G-іміз еркін суымыз қысқарып кетеді. Одан шығатын қорытынды, яғни сынаптың тығыздығы бөлінген судың тығыздығы көбейтілген F1. Бізде форма дайын. F1-іміз біздің белгілі, есептің шартында белгілі бар. Сынаптың және судың тығыздығы белгілі бізге. Енді есеп шара беруге болады деген сөз. Шешуіне орнына қойған кезде бізде жалпы нәтижеміз, яғни F2-іміз 34 ньютон болды. Яғни денені біз сынапқа салған кезде оған әсер ететін кері итеріш күштің мәні 34 ньютон болды. Дәптерлеріңе балалар жазып алыңдар. Енді келесі есеп, В деңгейінің есебі. Есептің шарты. Қалқып жүрген ағаш білеуше 0,18 литр суды ығыстырып шығарады. Білеушенің салмағы қандай? Біз сұрақты жақсы мұқият оқып алған соң,
біз берілген жазамыз. Бізде жалпы берілген бар жоғы, бізде көлем ғана берілген. Көлемді жазып аламыз. Және де біз айттым, жаңа әрдайым сабақта айтылады ол. Сендерге мына өлшемілікке назар аударамыз деп, бізде литрді метр кубқа айландырып аламыз. Ол бізде 0.18 көбейтілген оның минус 3 дәрежесіндегі метр кубқа айналады. Қыбыжыға келтіргенде. Табу керек салмақ. Салмақты білесіндер, үлкен пәртмен белгілейміз. Енді бұл жерде осы сұйыққа батырған дене өзінің көлеміндей сұйықты ығыстырып шығарады. Ол сендерге белгілі. Тағы қайталаймын. Сұйыққа батырған дене өзінің көлеміндей сұйықты ығыстырып шығарады. Яғни, сұйықтың көлемі нау дененің көлемі. Бір-біріне тең деп алдық. Біз енді бұл жерде Архимедтің формуласын жазып аламыз. Бізде Архимед күшінің, яғни Архимед ығыстырушы күш пен салмақ бір-біріне тең деп алуға болады. Себебі мұғалімдерің әрдайым айтады сендерге, өлшемділіктері бірдей шамаларды бір-біріне теңестіріп алуға болады. Бізде күштің өлшем бірлігі ньютон, салмақтың өлшем бірлігі ньютон. Сондықтан FA-ны B-ға тең деп алып, формуланы мына түрде жазуға болады. Формула дайын бізде. Ро дегеніміз бізде есептің шартын жалпы су туралы әңгіме болған. Сұйықтардың тығыздықтарын кестесінен судың тығыздығын қарап аламыз. Жи бізде белгілі 10 ньютон бөлінген килограммға тең. Және дененің көлемі есептің берілгенде белгілі. Енді есептің шешуін шығарамыз. Физика шамалардың сан мәндерін орнына қойған кезде білеушенің салмағы бізде 8 ньютон болды. Дәптерлеріңе тұртып алыңдар. Енді келесі есеп С деңгейін есебі. Есептің шарты көлемі 7.15 дециметр кубке тең, тастың массасы 18.17 килограмм. Осы тасты суда батырмай ұстап тұратын күшті анықта дейді. Судың тығыздығы берілген екен 1000 килограмм бөлінген метр кубқа тең. Есептің шартын жазамыз. Жалпы бізде көлем берілген және масса берілген. Жазып аламыз. Және де тағына назар аудатын нәрсе, мына жерде көлемнің өлшем бірлігін неге келтіреміз? Халықаралық бірліктер жүйесіне ХБЖ-ға келтіреміз. Келтіріп алдық. Енді ығыстырушы күш табамыз. Ығыстырушы күштің мәні бізде белгілі. Енді формуланы, негізі формуланы жазып алдық. Енді формуламен берілгенін талдаймыз. Тығыздық бізге белгілі, G бізге белгілі, көлем бізге белгілі, белгенде бар. Ал бізде масса белгенде бар, ол формулада жоқ. Назар аударып қарасаңдар. Енді біз массаны жаңағы формулаға байланыстыруымыз керек. Ол үшін біздің тығыздықтың формуласы белгілі бізге. Ро тең M бөлінген V. Ал енді тығыздықтар бұл жерде енді біз айырмасын табамыз. Яғни ро тең ро 2 минус ро 1. Ро 2 деп біз жаңа екінші мына формуладан аламыз. Ро 2 деп осы формуладан аламыз балалар. Және ро 1-іміз ол судың тығыздығы деп есептейді мына. Судың тығыздығы деп есептейді. Енді біз есепті табамыз. Мына формулаға салып есепті ро 2-ні тапқан кезде бізде 2493 килограмм бөлінген метр куб деген мән шығады. Енді осыны, бұл ненгі болды? Бұл қатты дененің тығыздығы болды. Тастың тығыздығы деп алайық. Тастың тығыздығы бізге белгілі болды. Енді осы қатты дененің тығыздығынан біз сұйықтың тығыздығын айырмасын аламыз. Ол кезде бізге 1493 килограмм бөлінген метр куб деген мәнді береді. Енді барып біз ығыстырушы күшті табуымызға болады. Әрқайсын сан мәндерін орнында қойған кезде жуық шамамен 110 ньютон болады екен. Міне балалар, осылардың барлығын дәптерлеріне түсіріп алып, қайтадан зер салып, мұқият көз салып шығыңдар. Балалар, біздің сабағымыз аяқталуға жақын. Енді сабақты бекіту үшін сендерге аяқталмаған сөйлем әдісі арқылы
Мынадай тапсырмалар беремін. Бұл жерде бос орынға керекті сөзімізді қойып шығуымыз керек. Бұл тапсырманы дәптерге орындап, мұғалімге маған WhatsApp желісі арқылы жауаптарыңды жібересіңдер. Сонымен балалар, бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар.